Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар дізгінде Алмас Байдрахманы. Жалға берілетін тұрғын үйді субсидиялауға өтінімдер отбасы банкының цифрлық платформасында қабылдана бастады. Жалда уақысының 50% мөлшерінде мемлекетті көмекті бірнеше санаттағы азаматтары. Соның ішінде көп балалы отбасылар мен жетім балалар алады. Өтініш беру үшін үміткерлердің электронды цифрлық қолтаңбасы және отбасы банкінде депозиті болуы қажет. Тұрғын үй алаңына қандай да бір шектеулер бар ма және субсидия алуға үміткерлердің табыс деңгейі маңызды ма? Тілшілеріміз айтып береді. Осы аптадан бастап, отбасы банкі жалдамалы тұрғын үйді субсидиялауға өтінімдерді қабылдауда бастады. Яғни, енді мемлекет азаматтың пәтер немесе үй жалдауға кеткен соманың 50% өтейтін болады. Мұндай қолдау шарасына азаматтардың бірнеше санат өтініш бере алады. Көпбалалы отбасылар, жетім балалар, бірінші және екінші топтағы мүгедектер және олардың бізде банкте депозиті болу керек. Электрондық сандық қолтаңбасы болу және осының негізінде өтініштер беруі керек дейді отбасы банк Қостанай филиалының бөлім басшысы Әмір Ескендіров. Мүмкіндігі шексеулі балаларды тәрбиелеп отырған отбасыларда мемлекеттен көмек ала алады. Банк қызметкері түсіндіргенде, егер депозит болмаса, оны онлайн сайтта тіркелу кезінде ашуға болады. Тұрғын үйді бір жылға субсидиямен жалға алу кинону ұзарту мүмкін болады. Сондай-ақ кіріс шектеулері де бар. Жалақы ең төменгі күнкөріс деңгейінен, яғни бір адамға 36 мың теңгеден аспауы керек. Қаражат алудың жалдау ақысын субсидиялаудың белгілі бір шарттары бар. Ең бастысы бұл санаттар қай аумақты жалға алады. Мұның бәрі отбасының құрамына байланысты. Егер ол 3 адамға дейін болса, 3 адамға бұл 40 шаршыдан аспайды. 4 немесе 5 адам болса, 60 шаршы метрге дейін. Егер 6 немесе одан да көп болса, бұл 80 шаршы метрге дейін. Жалға алу құны осы шаршыдан төленеді, дейді Әмір Ескендіров. Қазақстандықтар жалға берілетін баспананы өз бетінше іздей алады, бірақ жақын туыстарыңыздан ала алмайсыз. Банк төлемдердің жүйелігін үнемі тексереді. Сондай-ақ, жергілікті атқарушы органдар 90-на бір рет клиенттердің тұруын тексеріп отырады. Бұл пәтер болашақта қосымша жалға беріледі ме? Адамдар жалдамалы үйде тұрады ма? Сол тексеріледі, дейді отбасы банк Қостанай филиалының бөлім басшысы Әмір Ескендіров. Адам барлық өтініш процедурасынан өз бетімен өте алады, тек нұсқаулықтарды орындау керек. Бірақ қазір бастапқы кезеңде Қостанайда клиенттерге ыңғайлы болу үшін Айкөмек орталығында отбасы банк менеджерлер жеке консультациялар жүргізетін пункт ашылады. Қостанай облысына келген дәрігерлерге төленетін төлемдердің көлемі ұлғайтылады. Оның үстіне сома мамандық түріне байланысты болмақ. Мысалы, біздің ауылдарға жетіспейтін анестезиолог пен педиатрларға 5 миллион теңге, қалаларға 3,5 миллион теңге төлемекші. Егер бұл гематолог, кардиолог немесе психиатр болса, ауылдық жерлерге 3,5 миллион, қалаға 2,5 миллион теңге. Толығырақ әріптесім тарқатады. Қостанай облысында бір жылдан астам уақыт бойы дәрігерлер тапшылығы сезіліп келеді. Ең көп сұранысқа ие акушер-гинекологтар, анестезиологтар, неонатологтар, педиатрлар, кардиологтар, онкологтар, физиатрлар мен психиатрлар. Енді келген дәрігерлерге облыстық бюджет есебінен қалалық жерлерге 1,5 миллион теңге, ауылдық жерлерге 2 миллион теңгеден көтеруге төлем қарастырылған. Бірақ бұл қаржы облыстық денсаулық сақтау басқармасында да өткендей облысымызға жаңа медицина кадрларын тартуға жеткіліксіз болды. Бұл қызметтер Қостанай облысы ішінде жалпы республика ішінде басымды болып табылады. Сондықтан жоғарыда аталған мамандарға еңбек нарығында сұраныс жоғары. Осыған орай Қостанай облысының денсаулық сақтау саласының бәсекеге қабілеттілігін арттыра отырып, басқа салалардан айтарлықтай ерекшеленетін неғұрлым тартымды жағдайларды белгілей отырып, ұсыныстарды үнемі жетілдіріп отыру қажет, дейді облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Рүстем Айтбаев. Осыған байланысты денсаулық сақтау басқармасы Қостанай облыстық мәслихатынан жаңа төлем мөлшерлемелерін бекітуді сұрайды. Сонымен қатар жеке медициналық аймақтар үшін сомалар әртүрлі. Мәселен, анестезиолог, реаниматолог, акушер-гинеколог, неонатолог, педиатр мамандықтары бойынша жұмыс істеуге, ауылға жұмысқа жіберілген дәрігерлерге 5 миллион теңге, қалада 3,5 миллион теңге төленеді. 40 дәрігер, кардиолог, онколог, инфекционист, психиатр, фтизиатр, гастроэнтеролог, патологоанатом, невролог, аллерголог, гематолог, реабилитолог мамандықтары бойынша жұмысқа жіберілді. Қостанай облысының ауылдық жерлері мен елді мекендерінде 3 миллион 500 мың теңге, Қостанай облысының аудандық және аудандық маңызы бар жерлеріне 2,5 миллион теңге сомасында, дейді Рүстем Айтбаев. Облыстық мәслихат депутаттары өңірімізге келіп, төлем алған дәрігерлерді қамтамасыз ету үшін денсаулық сақтау басқармасы белсенділік танытуы қажет екенін айта отырып, жәрдемақының көтерілуімен келісіп отыр. Ережеге сәйкес, олар белгіленген 5 жыл жұмыс істегеннен кейін біздің облыстан кетуге құқылы. Облыс орталығында көктем құшағын жаюда. Бұл қаланы аралау маусымын ашық деп санауға болады деген сөз. Бірақ қостанайлықтардың сүйікті демалыс орындарының қыстан кейінгі жағдайы қандай? Біздің тілшілер жағалауды аралап, келушілерді қарсы алуға дайын ба, жоқ па? Өз көздерімен көріп қайтты.
Біз Кыжбый ауданындағы су жағасында орналасқанбыз. Бір қарағанда оның жағдайы жақсы, ешбір кемістігі жоқ сияқты. Жағала аумағында ешқандай қоқыс көрінбейді. Бірақ қазір біз серуендеп оның қалай екенін көреміз, дейді тұрғындар. Бұл жерде ең бірінші назар аудартқаны келбетін жоғалтқан ойын алаңы. Бояу әлдеқашан кетіп, әткеншектегі орындықтар сынған. Айта кету керек, бұл көріністің сыртқы түрін бұзып қана қоймайды, сонымен қатар жарақат алу ықтималдығын арттырады. Ал алаңның жанында қоқыстар жатыр. Тағы біраз жүргеннен кейін біз сынған орындықты байқадық. Оған отыруға да болмайды. Қазір қоқысты байқамаймын, таза болып қалды. Бәлкім бұл қыдырып жүргендердің аздығынан болар. Мен бұл жағалауды жақсы көремін. Бір ғана нәрсе, мүмкін су тазартылмаған, былтырғы қоқыстар жатыр, бөтелкелер, түрлі компьютерамдар жатыр. Оны қала әкімдігі тазалайды деп ойлаймын, дейді Динара Жұмабаева. Бірақ мұндай көріністі шағала жағалауына кіреберісте көруге болады. Мұнда қоқыс соңғы рет қашан шығарылғаны белгісіз. Қоқыс жәшігінің толып кеткені сонша, оның ішіндегі заттар бүкіл жағалауда ұшып жатыр. Міне үлкен көпір ауданындағы жағалауда, кей жерлерде жиектастар жарамсыз болып жатыр. Парапеттерді ретке келтіру керек. Бетон қоршаулар кей жерлерде аянышты көрінеді. Бірақ ең қыжылтатыны бұл қоқыс. Бұл жерде де толып жатыр. Бұл туралы қала тұрғындарының өзі айтады. Қоқыс шығарылмаған, орындықтар сырланбаған, абаттандыру жұмыстары жүргізілмеген. Сондықтан тротуар жақсы, балаға велосипед тебуді үйретеміз. Барлық жерде кір, қоқыс, көру қорқынышты. Демалыс күндері баламен қыдыруға келеміз, себебі жақын жерде тұрамыз, дейді Андрей Катасанов. Қоғамдық орындарда қоқыстың көп екенін қостанайлықтарда әлеуметтік желіде айтып жүр. Кейбіреулер қала әкімдігі осыны ұстану керек деп ойлайды, бірақ көпшілік әлі де қоқыс тастамайтын жер таза деген пікірді ұстанады. Әрі қарай жалғастырамыз. Қазақстан шекарасынан өтуге қойылған шектеулер алынып тасталды. Енді республика азаматтары, азаматтығы жоқ адамдар мен шетелдіктері, оның ішінде Қостанай облысына жер үсті және әуе көлігімен, Ресей Федерациясы мен Өзбекстан және Қырғызстан республикаларымен өткізу пункттері арқылы еркін келе алады. Сонымен қатар облыстық көші-қон қызметі басшылығының хабарлауынша келген шетелдіктер ішкі істер органдарына тіркелу міндетінен босатылғаны. Қазақстан шекарасы арқылы өтуге шектеулер, республикада карантиндік шаралар енгізілген. 2020 жылдан бастап, яғни 2 жылдан сәл астам уақыттан бері күшінде. Енді олар жойылды. Бұл туралы Қостанай облысы бойынша көші-қон қызметінің басшысы Қайрат Дүтбаев еске салды. Мұның барлығы карантиндік шаралардың әлсіреуінен болып отыр. Сондықтан карантиндік шаралармен байланысты шектеулерді алып тастау туралы шешім қабылданды. Толығымен қайтарылды. Үш елдің шекарасы бар. Бұл Ресей Федерациясы, Өзбекстан Республикасы және Қырғыз Республикасы. Ал қазір 54 мемлекет ашылды. Олар да карантиндік шаралар кезінде жабылды. Яғни визасыз кіруге шектеулер енгізілген болатын, дейді облыстық көші-қон полициясы департаментінің бастығы Қайрат Дүтбаев. Барлық осы елдердің тізімін интернеттен табуға болады. Еліміздің аумағына келетін шетелдіктерге 90 күнге дейін уақытша тұруға рұқсат алу қажет емес. Бірақ заңға сәйкес үй иелері 3 жұмыс күні ішінде олармен бірге жүрген иммигранттар туралы ішкі істер органдарына хабарлауға міндетті. Мұны 3 жылмен жасауға болады. Бірінші әдіс облыстың қала ауданының көші-қон қызметіне хабарласып, шетелдіктің келгені туралы жазбаша хаттама толтыру, немесе электронды түрде екі қосымшаны бағдарламаларды пайдалана отырып. Біріншісі виза және көші-қон порталы, дейді Қайрат Дүтбаев. Порталды пайдалану үшін электрондық цифрлық қолтаңба қажет. Сондай-ақ кез келген құрылғыдан, дербес компьютерден немесе смартфоннан қол жеткізуге болатын е-қонақ ақпараттық жүйесі арқылы. Е-қонақ қолтаңбасын жүктеп алып, сол жерде сөзбе-сөз бірнеше қадам жасап, адамды үйіңізге тіркей аласыз. Сонымен бірге хабарлама туралы куәлікті басып шығару арқылы заңның барлық талаптарын орындай аласыз, дейді Қайрат Дүтбаев. Белгіленген мерзімде хабарламаған жағдайда қабылдаушы тарап әкімшілік жауапкершілікке тартылатынын полиция ескертеді. Ағымдағы жылдың 3 айында Қостанай облысының көші-қон қызметі шетел азаматтары мен азаматтығы жоқ адамдарға 2179 уақытша тұруға рұқсат берді. Қайрат Дүтбаевтың айтуынша, өңірдегі көші-қон жағдайы тұрақты және бақылауда. Шекараның ашылуына байланысты көшіп-қонушылардың көбеюі байқалмайды. Мамырдағы мерекелер мен жазғы демалыстардың әдеттегі кезеңдерінде шетелден қонақтардың легі күтіледі. Өзін-өзі тану міндетті пән болудан шығып, таңдау пәніне айналады. Мұндай шешімді білім және ғылым министрлігі қабылдады. Оны оқытқан ұстаздар өздерінің негізгі біліктіліктері бойынша жұмысын жалғастырады. Шынында да мектептерде өзін-өзі тануды көбінесе бастауыш сынып мұғалімдері немесе, мысалы, орыс тілі мұғалімдері жүргізді. Ал қазір әлеуметтік педагогика және өзін-өзі тану мамандығы бойынша білім алып жатқан студенттер басқа педагогикалық салаларға ауыса алады. Қазақстан мектептерінде өзін-өзі тану пәні 2000 жылдан бастап енгізілді.
Оны барлық параллельдердің оқушылары, яғни біріншіден 11-ші сыныпқа дейін оқыды. Жақында білім және ғылым министрлігі оны факультативтік пән санатына ауыстыру туралы шешім қабылдады, яғни факультативтік пәнге айналады. Бұл студенттерге түсетін салмақты азайту мақсатында жасалып отыр. Негізгі оқу жүктемесіне қоса оқушылар өздерін қызықтыратын белгілі бір курстарды таңдауға мүмкіндік алады. Олар қосымша барады. Тесінші бұл міндетті түрде бүкіл сынып үшін емес, ол қызығушылық танытатын балалар тобы болады, дейді облыстық білім басқармасының баспасөз хатшысы Анна Лазарева. Осыған байланысты бүгінгі таңда өзін-өзі тану пәнінен сабақ беретін ұстаздар не істейді деген сұрақ туындайды. Өйткені енді оларға артылған жүк жойылады. Өзін-өзі тану пәнінен сабақ беретін мұғалімдер үшін жағдай мынадай. Ауданымыздағы өзін-өзі тану пәнінен сабақ беретін мұғалімдердің көпшілігі арнайы курстарды бітірген. Басқа пәндерден сабақ беретін мұғалімдер болса, олар өздерінің негізгі жүктемелеріне қайта оралады және бастауыш сыныптарға сабақ береді. Бұлар бастауыш сынып мұғалімдері болса, орыс тілі мен әдебиеті мәселен, яғни негізгі жүктемесі бар пәндер, дейді Анна Лазарева. Әлеуметтік педагогика және өзін-өзі тану мамандығын енді ғана алып жатқандарға қаласа, басқа білім беру бағдарламасына ауысуға мүмкіндік беріледі. Немесе осы бағытта оқуыңызды бітіріп, әлеуметтік педагог болып жұмыс істеңіз. Қазір механизм әзірленуде және әлеуметтік педагогика өзін-өзі тану мамандығы бойынша білім алып жатқан студенттер қажетті материалды ауыстырып тапсыра алады. Бұл бағытта оларға қолдау көрсетіледі. Бұл мәселелер бойынша әрине жоғары оқу орындарының әкімшілігіне хабарласу қажет болады. Бұл мәселе жақын арада шешіледі, дейді Анна Лазарева. Анна Лазарева түсіндіргендей, облыс колледждерінде бұрын осы сала бойынша мұғалімдер даярланса, кейін бұл мамандық алынып тасталды. Сондықтан облыста студенттерді басқа педагогикалық салаларға ауыстыру мәселесі өткір тұрған жоқ. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош, сау болыңыздар.